Барып аласың бір түйе 50 мың теңге, келіп аласың бір түйе 50 мың теңге. Ербол палуан келіп кетші мұнда, Ербол палуан. Кішкентай Ербол келші, сен не кішкентай Ербол. Ералы сен де келіп кет, жалғасты Ералы. Ақтастық Ералы палуан болса кел. Ары кетші. Байдыбек ары кетіп қаш болды. Оңғар қажының атыменен қайтуын тұлпар қасқасымен Байдыбек палуан тастаса, баруын Ербол палуан Арғын Зекен ақсақалдың атымен тастады. Міне ағайындар, баршаңызға осындай той жұғысты болсын. Нәсіп Алладан, ниет пендеден деген ағайындар. Құда қаласа осындай той баршамызға жұғысты болсын деп ниет етіп тұрыңыздар. Той оңай емес. Күллі қазақтың құда қаласа мақтанышы көкпар, қазақтың ұлттық спорты көкпар ойыны дамып жатқан кезі. Міне ілгері палуандарымыз көшін бастап, жаңағы Әбілхан көкеміз бата беріп жатыр. Қала берсе Нұржан Жассақ көкелеріміз міне тойдан телім алып жатыр. Құдай берген ақсақал телім алып жатыр. Осы міне көкелеріміздің шапқан көкпары, салған үзеңгісіне аяқ салып, міне осындай жастарымызда ұрпақ болып, өнегелі ел болып көш бастап келе жатыр ағайындар. Құда қаласа міне осындай той баршаңызға жұғысты болсын. Әрекет жасаңыздар. Бір-біріңіздің міне беттеріңізді жыртып жағаларыңыздан ұстап жатпаңыздар. Құда қаласа міне Беловодтан келген ағайындарға келіңіз көке міне. Міне көке. Тоқтап тұрыңыздар көке, қазір айтамыз. Оны күні Айтулы Айт палуан, Алекпар палуанның ауылында бір күндік көкпар той бар. Нұржан палуан мықты бол. Бағлан палуан міне. Маңқытай, Шәуілдір, Отырар ауданы, Шәуілдірден келген Маңқытай, Бағлан палуанға тиді көкпар. Бағлан палуан мықты бол. Палуан. Әубәкір, малдың санын жіберіңіздерші. 147 Audi автокөлігі С4, машинеңізді жолдан алыңызшы. Болды, Әубәкір алып келеді, ояқтан қам жемеңіздер. Әубәкір, малдың тізімін алып келіңіздер. Жәнібек палуан Шартаққа кел, Жәнібек палуан. Тәжік Қошуақтың аты. Айтулы атбегі Тәжік, Мақтаралдың тұрғыны Тәжік Қошуақтың атыменен төменгі Мәриені Отырар ауданы Шәуілдірден келген міне. Бағлан палуан тастапты төменгі Мәриені. Көке, сіздер де осындай той көріңіздер, тойға жетіңіздер, бірақ енді мен бияқтан сұрай беруге ұялып кеттім, көке. Беріп жатырмыз ғой келген кісілерге. Берші, кімге береміз тағы, келіңіздер. Енді иман керек қой адамға. Иман жүзді азаматсыздар, көке. Енді сіздер қандаңыз жассыздар, енді мен сіздермен айқасып жатпаймын ғой, көке. Алғандарыңыз міне, қай жерден келгенсіз? Бозарықтан келген Сайфы дейді міне. Тағы кім бар? Енді кел болсаңыздаршы, енді ұят қой енді, қойсаңыздаршы, жастар үлкендерді беріп жатырмыз енді. Жәнібек палуан кел. Мені Ербол кел Шартаққа, міне қол жүрсін қылайық. Ақтастық Ералы палуан болса келіңіз. Ілгеріде палуан болған міне 1993 жылы Айнабек көкеміздің тойында өнер көрсеткен палуан Мадияр палуан болса келіңіз міне. Мадияр палуан. Жәнібек палуан келші тамыр. Ералы палуан, Қошқар палуан бармысыздар? Жәнібек палуан қолын жүрсін айналайын, тамыр. Ералы палуан, Қошқар палуан болса келіңіздер. Міне Құдай қаласа осындай тойдың салымы сіздерге жұғысты болсын. Қошқар палуан кел, Қошқар палуан қайдасың? Көкем шақырып жатыр, Қажекеңнің өзі арнайы сені шақырып жатыр. Қошқар палуан кел. Ералы палуан келші. Ербол келсе енді айналайын, Ербол. Шаршы көктің ішінен көзге түсетін азамат ең ғой, Ербол палуан кел. Ағалық ретінде бір қол жүрсін берейін мен саған, кел інім. Көкпардың жанкүйер екеніңіз білеміз бәріңіз де. Көкпарға жанкүйер болып жүрмесеңіздер, бүйірге келмейсіздер ғой бәріңіз де. Сіздер енді жанкүйерсіздер, рахмет. Міне жанкүйер осындай болсын. Кешегі Атамекен елді мекені, 40 жылдық елді мекені, бұрынғы 40 жылдық, қазіргі таңда Атамекен елді мекенінің міне 1977 жылы дүниеге келген азаматтары. Сіздерге рахмет. Асланбек палуан басып келе жатыр көкпарды. Мықты бол палуан. Таста міне. Көкпарды ауыстырамыз ау. Осы жалаудан кейін ауыстырамыз. Талғат жақсылап қара. 2 50 мың теңге бір кілем. Міне Талғаттың байрағы көтерілді. Міне 2 50 мың теңге. Бір түйені барып аласың, 50 мың теңге бір түйені келіп аласың. Әрекет жаса палуан. Міне 50 мың теңге сенікі, Бағлан. Түйе міне сенікі. Қошуақ тәжіктің аты, 10 рет айттым, болды. Қошуақ тәжіктің атыменен баруын Бағлан палуан тастады. Қайтуын Асланбек палуан. Ағасы Шаканың атыменен. Міне көке, салымның бәрі сіздің. Файзулланың баласы Асланбек палуан. Міне айда, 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 айда. Асланбек арайда, арайда.